Сәлем достар. Апта сайынғы желдегі маңызды деген талқылауларға шолу жасап өтсек. Сонымен ислам мемлекеті деген атауды қолданудан бас тарту керектігі айтылды. Бұны ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Нұртай Әбіқаев айтты. Сондай-ақ Әбіқаев Сирияда жүрген қазақстандықтардың нақты санын атады. Әрине, бұл тақырып желіде де біраз талқыланды. Біреулері Рамзан Қадыровтан үлгі алу керек. Дін тазаланбай, ел тазаланбайды деп жатты. Екіншілері Сирияға кеткендер қайтып келмесін, елге лаң салады дегенге келтірді. Қазақ-өзбек шекарасында бір қазақстандық қаза тапты. Өзбекстандық шекарашылар шекара сызығында ескертусіз оқ атып, Сарағаштың бір тұрғын мерт еткен. Осыған байланысты Астанада өзбек елшісіне Ташкенттен шекарадағы оқиғаны тексеруді талап еткен нота тапсырылды. Желде бұл ақпарат біраз талқыға түсті. Біреулері бұл бірінші рет емес, бұрынғылары да ұмытылды, бұл да ұмытылады дегенге келтірсе, екіншілері өз азаматын қорғай алмайтын мемлекет, мемлекет бола ала ма деген мемлекет құру туралы идеялармен бөлісті. Протон апатынан кейінгі айыппұлдың орнына қазақстандық ғарышкер ғарышқа ұшатын болды ма? Естеріңізде болса, протон құлағалы 2 жыл өтті. Одан кейін тағы бір протон құлап үлгерді. Енді міне екі жақ осында ерекше айырбас туралы келісімге келгендігі туралы ақпарат тарап жатыр. Желдегі оқырмандар бұны сансаққа жүгіртті. Біреулері сонда өз жерімізден ғарышкер ұшыру үшін де Ресейге жалтақтаймыз ба деген сұрақтар қойып жатса, екіншілері жабу керек деп шорт қайырып тастады. Сирия мен Иракта жүрген қазақстандықтардың өлі-тірісі белгісіз болып тұр. Бірақ олардың кейбіреулері қаза болды деген ақпарат шыға бастады. Билік оны құпия ақпарат санаса, аттанғандардың ата-аналары ол туралы айтуға құлықсыз. Желі оқырмандары бұл ақпаратты әдеттегідей белсенді талқылады. Біреулері қаза табу үшін кеткен жоқ па енді деп ирониясын жасырмай пікірін білдіріп жатты. Екіншілері біз әлі де дін жағынан сауатсызбыз деген өкінішін жасыра алмады. Сонымен өткен аптада болған желдегі маңызды деген талқылаулар осындай. Өткен кеткен мерекелеріңіз құтты болсын. Сау болыңыздар.